Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Пандемия әлі біткен жоқ, сондықтан бетперде тағып қолды жиі жуыңыз. Денсаулық сақтау министрі отандастарға елдегі қазіргі ахуалды түсіндірді. Елжан Біртановтың айтуынша, тәж ауруын жұқтырушылар саны артып келеді. Бүгін тағы екі адам көз жұмды. Олардың біреуі 1951 жылғы елордалық ер адам, екіншісі қостанайлық 55 жастағы әйел. Науқастардың 58-і ауыр халде жатыр. Елімізде эпидемия басталғалы 711 мың тест жасалды. Оның 40% профилактика үшін. Өткен екі аптада күнделікті өсім деңгейі 5%-дан асқан жоқ. Соған қарамастан Атырау, Қарағанды, Алматы, Жамбыл, Қостанай, Түркістан, Батыс Қазақстан облысы мен Шымкент қаласында коронавируспен тіркелген науқастар саны артты. Қауіпті індеттің жұқтыру өсімі үлкен кәсіпорындарда тіркеліп отыр. Осындай үлкен коллективтерге шығып, медициналық ұйымдарда, арнайы әлеуметтік ұйымдарда біз осындай скрининг өткізіп, біраз науқастарды тауып, изоляцияға жіберіп жатырмыз. Бұл өте маңызды мәселе, себебі әрине көп жағдайда осы азаматтардан сұрақтар түсіп жатыр, мен ауырмаймын, ешқандай симптомдарым жоқ, неге мені карантин немесе ауруханаға жатқызады. Оның себебі бұл өте маңызды, себебі осындай симптомсыз аурулар басқа азаматтарға инфекцияны жұқтыру. Науқастардың өсімін көріп жатырмыз, бірақ оның себебі алдынан алу. Алдынан алып, осындай жалған азаматтар тауып изоляцияға жіберсеміз, бұл эпидемия тоқтатуға мүмкіндік бар. Жетісу өңірінде биыл тауық етін дайындайтын тағы бір ірі нысан іске қосылмақ. Құс фабрикасының құрылысы осы жазда аяқталады. Кәсіпорында жылына 30 мың тонна өнім өндіріліп, өңірдің құс етіне деген қажеттіліктің басым бөлігі өтемек. Бұл мәліметті Отан Грин Фуд жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдері облыс әкімімен кездескенде айтты. Отан Гранд Фуд компаниясы алматылық. Ұйғыр ауданында 5 жыл қаңырап тұрған құс фабрикасын сатып алған, биыл жұмысын қайта жандандырып отыр. Жем зауыты, құс сою цехі мен инкубатор орталығы дайын, тауықтарға арналған қоралардың да шатыры жабылды. Ресей, Нидерланд, Бельгиядан жеткізілген қажетті құрал жабдықтар толық құрастырылып болды. Кәсіпорын іске қосылғанда мыңнан аса адам тұрақты жұмысқа орналасады. Инвестициялық жоба құны 20 миллиард теңге. Дегенмен серіктестік өкілдері қордаланып қалған проблемаларын да алға тартты. Мәселен, құсқа беретін жемшөпті шетелден доллар курсымен алады. Бұл тиімсіз, сондықтан кәсіпорын басшылары облыс әкімінің осы аумақтан егістік алқабын бөліп, жер мәселесін шешуге жәрдемдесуін сұрай келген екен. Бізде ең маңызды ол жем. Өткені жем ол себестоимостьқа 70% жем бізде. Жемнің сырттана көбісін сырттана келеміз. Ресейден, Южный Америкадан келеміз. Ол соя деген жем. Соларды өзіміз шығармақ, сол жерде осы Алматы облысында соған бізге бірнеше поливной жер керек. Жиын барысында суармалы жер мен мемлекеттік көмек субсидия қалай алу керектігі сөз болды. Осыған байланысты бірқатар ұсыныс айтылып, кеңінен талқыланды. Облыс басшысы бұл мәселелердің жақын күндері шешімін табатындығын жеткізіп, жауапты қызметкерлерге нақты тапсырмалар жүктеді. Біз сіздердің жобаларыңызды қолдаймыз, және оның толық іске асып, жұмыс істеуіне жан жақты көмек көрсетеміз. Белгілі бір суармалы жерлерді босатып, бос жерлерді анықтап, оны құжаттандыру жұмыстарына арнайы бюджеттен ақша бөлеміз. Құс фабрикасын дамытудың екінші кезеңі 2025 жылға дейін созылады. Бұл жоба толық іске асар болса, тауық еті жылына 100 мың тоннаға өндірілмек, сонымен қатар жұмысшылар санын 4 мыңға ұлғайтады. Келер жылдан бастап жылына 5 миллион жұмыртқа шығару жоспарланып отыр. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Бүгінде әлемде 5 миллион 700 мыңға жуық адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 352 мыңнан аса адам қайтыс болды. Дәрігерлер 2 миллион 500 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтарын тыңдайық.
Чехияның ұлттық мұражайында бетперделер көрмесі ашылды. Музейге адамдар жіберген түрлі тарихы бар, сан алуан жүздеген маска қойылған. Көрмеден аутизм ауруына шалдыққан бойжеткен тіккен Прага метросының картасы бар бетпердені. Үйлену тойы кезінде еген көйлектен жасалған масканы да көруге болады. Бұл Чехияның де індеттің алғашқы кезінде бетперде тапшылығын бастан кешкенін байқатады. Жахандық жылыну. Үндістанның орталық бөлігіндегі Махараштар штатында қауіптіліктің қызыл деңгейі жарияланды. Өйткені осы аптаның соңына дейін мұнда күн қатты сымақ. Алдағы уақытта елдің солтүстік өңірлерінде де аптап болады деп болжанып отыр. Ал мұздаймақ Арктикада да күн қатты жылынып, ауа температурасы 30 градусқа дейін жеткен. Мамандар оған Сібірден келген антициклон себеп дейді. Австралияда қазір қыс маусымы, ауа температурасы 20 градустан аспайды. Алайда бірер айдан кейін жаз келіп, жылдағыдай аптап басталуы мүмкін. Бразилияда 200-ге жуық колумбиялық әуежайда өмір сүруге мәжбір. Олар бір аптадан бері елдеріне орал алмай отыр. Оған коронавируске байланысты елде орнаған күрделі жағдай себеп. Бірнеше күн бойы бөтен елде тұрақтауға тура келген азаматтар қазір ақшасыз қалған. Сондықтан жолаушылар әуежай ғимаратында өмір сүруге мәжбір. Арасында мигранттар мен студенттер де бар. Топтаманы ғалымтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Елдана Сәрсенбаева, Жетісу арнасы. Талдықорғанда COVID-19 инфекциясын жұқтырған адам саны 60-қа жуықтады. Шаһардағы індеттің өршуіне карантин режимінің босаңсуы себеп. Осыған байланысты қала әкімі мен СС мамандары бірлесіп қоғамдық орындарды тексерді. Шаһарда қазіргі уақытта 400-ден астам шағын және орта бизнес орны бар. Бұл халықтың өмір сүру белсенділігінің едәуір артқанын білдіреді. Азық-түлік дүкендері, сауда үйлері, сұлулық салондары сынды шағын кәсіп көздерінің көбі орталық базарда орналасқан. Барлық карантиндік талап ережелерді қатаң сақтауда, десек те естен шығарып елемегендер де жоқ емес. Маска там. Там маска. Я с людьми не работаю. Я товар собираю. С кем? Ну, маска моя здесь вот. COVID-19 вирусының Талдықорғанда анықталуына байланысты жергілікті билік бұған дейін ашылған нысандарды жауып тастауға бекінген. Алайда қала тұрғындары мен бизнес қауымдастықтарының өтініштерін ескеріпті. Жергілікті билік осы әрекет арқылы үлкен тәуекелге барды дейді облыстың бас санитар дәрігері. Алматы облысында 307 вирус жұқтырған жағдай бар. Оның 58-і осы біздің Талдықорған қаламызда. Өздеріңіз білесіздер, бұдан 2 апта бұрын Талдықорғанда вирус жұқтырған адам болмаған, қазір міне тез өсіп кетті. Мына рейдтің қорытындысы бойынша, егер жаңағы талапты бірнеше рет өрескел бұзған сауда орындарына сотқа беріп, объектінің нысаны жұмысын тоқтатамыз. Тексеру тобы сауда орындарын аралау барысында рұқсатсыз сауда жасап жүргендерді де анықтады. Олар заңсыз әрекет еткен 7 саудагерге айыппұл салды, қатаң ескерту жасады. Негізінен ішінде болған, соң бүгін шықтым бұл жерге. Неге шықтыңыз енді айтыңызшы? Енді ақша керек қой, енді ақша бар. Көше ғой, мына жерде бұл адам жүру керек. Жерге далаға шығып, халықтың жүретін орнын бригада жасап, оны үстіп тұрады көшеде. Сұраққа жауап бере алмайды бұл кісілер қазір. Сұраңыз қазір, не үшін шықты? Ана кісіні қандай шара қолданасыз? Сіздер жақын ескертумен ғана шектеу. Біз тек қана бүгін бұл кісілерге шектеумен емес, мына участковый жерде қазір жабайы сауда ретінде административті хаттама бүгін толтырылатын болар. Қала әкімдігінің жабайы саудамен күресіп жүргеніне 6 ай болған. Кәсіпкерлердің заң бұзушылығы тыйылмай тұрған көрінеді. Жабайы саудада санитарлық талап сақтала бермейді дейді дәрігерлер. Сондықтан инфекцияның таралуы осы арадан өршіп кетеме деп қауіптенеді. Қандай жаңағы маска киіп 90-95% азамат пен азаматшалар маска киюде, бірақ оныңға қарамастан ішінде мысалы бүгінгі жаңағы маскасыз жүрген, жаңағы перчаткасыз сауда жасап тұрған азамат пен азаматшаларды кездесіп жатыр. Тексеру нәтижелеріне сай билік өкілдері карантин ережелерін сақтаумен қатар заңсыз сауданың алдын алу шараларын қатаңдату керек деген шешімге келді. Енді қалалық базарда тексеру жұмыстары аптасына 2 рет жүргізіледі. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Өңірде аудан қала әкімдерінің баспасөз хатшылары да қайырымдылық жасаудан шет қалмады.
олар ортадан қаражат жинап, еңбек шығаза ауданының көп балалы және аз қамтылған отбасыларына азық-түлік таратты. Баспасөз хатшылары жалпы аймақтан 20 әлжуаз жанұяны тізімдепті. Ел ағалары, кәсіпкерлер әр өңірде қайырымды іс жасап жатыр. Бізде сол қатардан қалыс қалмайық деп қолымыздан келгенше көмек көрсетіп жатырмыз, дейді олар. Айта кетейік, елде төтенше жағдай жарияланғаннан кейін осы ауданда 6607 отбасыға адам өміріне аса қажетті заттар таратылған. Құрметті көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен сағат 20:30-да қайта қауышамыз.